Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ең үлкен ортақ бөлгіш және ең кіші ортақ еселік. Бүгінгі сабағымызда сіздер екі және одан да көп сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін және ең кіші ортақ еселігін табуды үйренесіз. Ең үлкен ортақ бөлгішті сол сандарды жай көбейткіштерге жүктеу арқылы табуды қарастырайық. 32 мен 48-дің ең үлкен ортақ бөлгішін табыңыз. Яғни баған түрінде жіктейік бірінші. 32 саны, бұл жерде соңғы цифры жұп болып тұр, демек 2-ге бөлуден бастауға болады. 2-ге бөлемін 16, 2-ге бөлемін 8, 2-ге бөлемін 4, 2-ге бөлемін 2, 2-ге бөлемін 1. Жіктеу аяқталды. Дәл сол сияқты 48 санын жіктейік. 2-ге бөлемін 24, 2-ге бөлемін 12, 2-ге бөлемін 6, 2-ге бөлемін 3, 3-ке бөлемін 1. Жіктеу аяқталды. Бағанымыздың оң жағында тек қана жай сандар орналасады. Ал енді осы жерде ең үлкен ортақ бөлгішті қалай табамыз? Ең бірінші, екеуінде де кездесетін жай көбейткіштерді табайық. Мысалы, екеуінде де 2 кездеседі. Мысалы, мен айта аламын ба? 32-де 48-де 2-ге бөлінеді деп. Иә, айта аламын. Ары қарай іздейік. Тағы да 2 бар. Ал 2 мен 2-нің көбейтіндісі 4. Мұнда да 2 мен 2-нің көбейтіндісі 4. Демек мен 32-де 48-де 4-ке бөлінеді деп айта аламын ба? Әрине айта аламын. Ары қарай іздейік. Тағы да бар ма? Бір дейлер. Тағы да 2 тауып алдым. Енді қарайық. 3 рет 2-нің көбейтіндісі 8-ді береді. Мұнда да 3 рет 2-нің көбейтіндісі 8-ді береді. 32-де 48-де 8-ге бөліне ме? Әрине бөлінеді. Тағы да 2. Екі жақта да кездесіп тұр. Сонда 4 рет 2 бізге 16-ны береді. Мұнда да 4 рет 2-нің көбейтіндісі 16-ны береді. Демек 32-де 48-де 16-ға бөлінеді деп айта аламын ба? Әрине айта аламын. Ары қарай бірдей көбейткіштер жоқ. Демек мен 32-ні де 48-ді де ең көбі 16-ға бөле алады екенмін. Осы біздің ең үлкен ортақ бөлгішіміз деп аталады. Жақсы, сонда 4 рет 2 дегеніміз ол, осылай 4 рет 2-ні өз-өзіне көбейтсек, 16 шығатынына көзіміз жетеді. Жауабын жазатын болсақ, 32-нің және 48-дің ең үлкен ортақ бөлгіші 16-ға тең. Келесі, ал енді 3 санның ең үлкен ортақ бөлгішін табуды қарастырайық. Ол үшін бізге 20, 32 және 44-тің ең үлкен ортақ бөлгішін табуды қарастырамыз. Дәл жаңа есеп сияқты, әр санды бағандап жай көбейткіштерге жіктейміз. Бірінші 20 саны. 20 дегеніміз ол бізде соңғы цифры 0 болып тұр, жұп цифр, сондықтан оны 2-ге бөлуге болады. 2-ге бөлемін 10 шығады, тағы да 2-ге бөлемін 5, ал 5 ол бізде жай сан, сондықтан өз-өзіне бөлемін 1 шығады. Жіктеу аяқталды. Келесі санымыз 32. Оны да баған түрінде жай көбейткіштерге жіктейміз. 2 бізде жұп цифр, сондықтан 2-ге бөлуден бастаймын. 2-ге бөлемін 16, 2-ге бөлемін 8, 2-ге бөлемін 4, 2-ге бөлемін 2, 2-ге бөлемін 1. Жіктеу аяқталды. Келесі санымыз бізде 44, оны да жіктейік. Соңғы цифры жұп болып тұр, демек оны да 2-ге бөлуден бастаймын. 2-ге бөлемін 22, тағы да 2-ге бөлемін 11, ал 11 бізде жай сан. Сондықтан өз-өзіне бөлемін 1 шығады. Жіктеу аяқталды. Енді осының алдындағы есепті еске түсірейік. Жай көбейткіштерге жіктеп алдым. Келесі қадам, үшеуінде де бірдей жай көбейткіштерді іздеймін. Сонда үшеуінде де 2 кездесіп тұр. Демек мен 20-ды, 32-де, 44-де 2-ге бөлінеді деп айта аламын ба? Әрине бөлінеді. Себебі оның ішінде мына 2 деген жай көбейткіштер бар. Тағы да іздейік. Тағы да бар ма бірдейлер? Тағы да 2-лер бар екен. Сонда 2 рет 2 ол бізде 4. Мұнда да, мұнда да 4 беріп тұр. Демек 20-да, 32-де, 44-те үшеуі де бірдей 4-ке бөлінеді деп айта аламын ғой? Айта аламын. Ары қарай іздейтін болсақ, бірдей көбейткіштер жоқ, иә? Демек әрқайсында 2 рет 2-нің көбейтіндісі бізге 4-ті береді. Демек 20-да, 32-де, 44-те 4-ке бөлінеді.
Жауабын жазып қояйық. 20, 32 және 44 сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші 4-ке тең. Ең кіші ортақ еселікті сол сандарды жай көбейткіштерге жіктеу арқылы табу. Осыны қарастырайық. 21 мен 35-тің ең кіші ортақ еселігін табыңыз. Бұны да 21 санын баған түрінде жай көбейткіштерге жіктеп аламыз. Мысалы, 21 саны соңғы цифры 1, ол тақ болып тұр, сондықтан ол 2-ге бөлінбейді, бірақ 3-ке бөлінеді. 3 дегенде ол жай сан. Жіктейік. 21-ді 3-ке бөлемін 7, ал 7 ол жай сан, өз-өзіне бөлемін 1 шығады. Жіктеу аяқталды. Келесі 35 санын жіктеймін. 35 саны 2-ге бөлінбейді, 3-ке бөлінбейді, бірақ 5-ке бөлінеді. 35-ке бөлемін 7, 7-ге бөлемін 1. Жіктеу аяқталды. Енді осы баған түрін жіктеп алғаннан кейін ең кіші ортақ еселікті табуды қалай жасаймыз? Мұқият қарайық. Бұл жерде 21 мен 35 деген екі санның арасынан қайсысы үлкен? 35 қой. Сондықтан 35-тің жай көбейткіштерін алып аламын. Және де оны 21-дің жай көбейткіштерімен салыстырамын қазір. Мысалы, 5 пен 7-ні көбейтіндісі бізде 7 саны бар. Яғни 21-дің 7-сі бізге қажет болмайды. Сондықтан ол 7-ні алып тастаймыз. Ал 3-ші біздің 35-тің көбейткіштерінің арасында 3 жоқ қой. Демек оны өзімен аламын. Яғни екеуін табу үшін 35-тің жай көбейткіштері және 21-дің ішіндегі 3 көбейткішін аламыз. Сонымен бәрін көбейткен кезде 105 шығады. Яғни 105 саны 35-ке бөлінеді. Және 105 саны 21-ге де бөлінеді. Ол деген сөз 105 саны жауабын жазатын болсақ 21-ге де 35-ке де ең кіші ортақ еселік бола алады. Ал енді дәл сол әдіспен бірақ 3 санның ең кіші ортақ еселігін табуды қарастырайық. Бізге берілгені 16, 56 және 70-тің ең кіші ортақ еселігін табыңыз. Әр санды баған түрінде жай көбейткішке жіктейміз. Мысалы 16. 2-ге бөлеміз 8, 2-ге бөлеміз 4, 2-ге бөлеміз 2, 2-ге бөлеміз 1. Жіктеу аяқталды. Келесі санымыз 56. 2-ге бөлемін 28, 2-ге бөлемін 14, 2-ге бөлемін 7, 7-ге бөлемін 1. Жіктеу аяқталды. Келесі санымыз 70. 2-ге бөлемін 35. 35 2-ге бөлінбейді, 3-ке бөлінбейді. 5-ке бөлеміз 7, 7-ге бөлеміз 1. Жіктеу аяқталды. Еске түсіреміз. Ең кіші ортақ еселік тапқан кезде мен ең үлкен санды алып, сол санның жай көбейткіштерін белгілеп қоямын. Енді қарайық. 2, 5 және 7 бар менде. Енді бұл жерде қараңыздар. 2 56-да да, 16-да да кездеседі. Яғни бірдейлерді алмаймыз. Сонда қараңыздар. 56-ның ішіндегі 2-ні сызып тастаймын. 16-ның ішіндегі 2-ні де алып тастаймын. Өйткені бізде 70-тің ішінде 2 көбейткіші бар. Жақсы. Әрі қарай қараймын. Енді бізге мына 7 70-тің ішінде бар болғандықтан 7-ні де алмаймыз. Одан кейін келесі 5 онсыз да шыққан жерде жоқ. Енді мына 56-ға көшейік. 56-ның ішінде мына 2 мына жерде тағы да қайталанып тұр. Сондықтан оның біреуін сызып тастаймыз қайталанбас үшін. Және мына 2 тағы да қайталанып тұр. Оны да сызып тастаймыз. Яғни біздің мақсатымыз ең кіші ортақ еселік тапқан кезде мына ең үлкен санның ішіндегі қайталанып тұрған сандарды ескермеу. Сонда не қалды бізде? 2, 5, 7 және 3 дана 2 қалды. Осы жай көбейткіштерді көбейтінді түрінде жазамыз. Сонда мәні 560-қа тең. Жауабын жазып қояйық. Сонда 16, 56 және 70 сандарының ең кіші ортақ еселігі 560-қа тең. Ал енді сабақ соңында мен сіздерге ең кіші ортақ еселікті табатын бір оңай бонус әдісті үйретемін. Айталық бізге 15 пен 30-дың ең кіші ортақ еселігін табу керек. Бонус әдістің қандай оңайлығы бар? Ол үшін екі санның үлкенін аламыз. 15 үлкен бе, 30 үлкен бе? Әрине 30. 30-дың
Өзін алып көремін және тексеремін. 30 15-ке де 30-ға да ең кіші ортақ есептік бола ма? Яғни 30 15-ке бөліне ме және 30-ға бөліне ме деген сөз. Иә. Демек 30 саны 15-ке де 30-ға да ең кіші ортақ есептік бола алады. Бірақ басқа да жағдайлар болуы мүмкін, қарастырайық. Айталық бізге 14 пен 21-дің ең кіші ортақ есептігін табу керек. Енді бонус әдіс бойынша қалай жасаймын? İkiyonun içinde ülkeni 21. 21'den özünü alıp göremin. 21 14'e bölüne mi? Yok. Yani 21'den özü en kişi ortağı eselik bolmaydı. Bunda jağlayda 21'de 2 eselemin. Yani 21'de 2 eselesem 42 çıkadı. Tağı tekseremiz. 42 14'e bölüne mi? Ya. 42 21'e bölüne mi? Ärine. Demek 42 sanı yazıp koyayık. 14'ün de 21'ün de en kişi ortağı eselegi 42'ye teng. Şimdi 3-cü jağdayı qarastıraq. Mesela 18 ben 24'ün en kişi ortağı eselegini tabu. Ädis boyunca ikeuinin ülkeni qaysı 24. 24'ün özünü alıp körek. 24 18'ge bölünbeydi. Yani 24 2 sanğa da en kişi ortağı eselik bolmaydı. Şimdi 2-ci jağdaydagıday 24'ü 2 eseleyik. 24'te 2'ye kubitsem 48 tağı tekseremiz. 48 18'ge bölüne mi? Yok. Demek äli en kişi ortağı eselik bolmaydı. Demek ne istemiz? 24'te 3 eseleyimiz. Jawabı 72. Tağı tekserip köremiz. 72 18'ge bölüne mi? Ya. 72 24'ke bölüne mi? Ya. Demek 72 jawabın jazıp koyayık. 18'ge de 24'ke de en kişi ortak eselik bola aladı. Osmen balar bugünkü sabahımızda biz en kişi ortak eselikpen және ең үлкен ортақ бөлгішпен жақынырақ таныстық және оларды табатын әр түрлі әдістер қарастырдық. Сабақ қызықты әрі түсінікті болды деген үміттемін. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.